4-ші шілде толғандар өте еңбек қор. Оларға әр қашан сенуге болады. Байлық пен табысқа олар жете алады. Әдетте олар өз жұмысынан рахаттанады. Өз жетістіктеріне қарамастан, олар ақшадан әр қашан қиындықтарға тап болады. Қоғамда мақтан тұтарлық әрекет жасайды, сондай-ақ ақылға салып істейді және тамаша оратор болуы мүмкін. Олар әдебиет саласындағы талантты жазушылар, жарнама қызметкерлері мен орындаушылар болуы керек. Әдетте олардың мінезі қыңыр, ақылға қонымсыз жағдайларға және де қандай да бір шектеулерге жол бермейді. Көбінесе олар қайырымдылықпен айналысады, бұл оларға бақыт пен ішкі үйлесім сезімін тудырады. Шілдеде өте сүйкімді және жомарт адамдар туылады. Бірақ олар қатты болып келеді. Әдетте серіктестері оларға шығымдана алмайды. Олар қаржылық жетістікке жеткен адамдарға жиі көмектеседі. Бұл адамдардың жағымсыз жағы бар. Олар көбінесе махаббатпен емес, есеп айырысу үшін некелеседі. Бірақ оларға өздерінің уақыттарын бөлу арқылы серіктестікте олар тынбай еңбек етеді. Өмірдің соңғы жылдарында олар жиі жастардың армандарын жүзеге асыруға тырысады және бүкіл әлем бойынша саяхатқа шығады.